Armısızlar kadının kazakıyla bugün Atarış Torpisi'nde ona özlerimiz biletin 2017 yıldan beri Kıtay'da ışık sayasatı azlıktarga degen kısımı Suriyakta genositin bolup jatkanı turalı olsan deyin bükül kalkara elim jürtü kabardar. Osu jakın gündürde beri Janargül Jumatay kızı turalı akbarat çıkıp jatkanan barlıktarınız kabardarsızlar. Ол Жанаргүл Жұматай қызы өзінің Қытайда тұрып, Қытайдың консулдығында 2 жыл болып, кейіннен түрлі Қытайдың саясаты мен қысымға ұшырап, қазіргі жағдайда өте қауасында тұрғанын сайттар арқылы Қазақстанға, яғни Сержан Білешұлына жеткізген. Сержан Білешұлы ол қызбен тікелей телефонда сұхбаттасып, күнделікті хабар алып, ол жалпы болып жатқан жағдайды бүкіл әлемге халықаралық медиаларға, Американың конгресіне, адам құқықтарын қорғау ұйымдарына осыған дейін жеткізіп үлгірді. Сондықтан да бүгінгі таңда Жанаргүл Жұматай қызы Қытайда аман-есен. Бүгін 2023 жылы 30 қаңтар Атажұрт офисінде сол Жанаргүл Жұматай қызының Қазақстанда болған кезінде өзінің құрбысы, досы бар екенін ұмытып та кеткен болу керек. Осы ақпаратты кешелі бүгін ақпараттардан хабар тауып, Жанаргүл Жұматай қызының танитындығын, оның дос екендігін, өзінің сол қыздың тағдырынан алаңдайтындығын білдіріп, біздің офисімізге Алтынгүл Тұрарбек қызы келіп отыр. Қасымда отырған сол Жанаргүл Жұматай қызының досы Құтымбаева Алтынгүл Тұрарбек қызы. Келесі отырған қыз өзіміздің осы Атажұртта ерлермен бірге зүйінгесіп болып, Қытайда геноцидті қалқараға көтеріп жүрген ұлтшыл азаматшыларымыздың бірі Гүлжан Тоқтасыл қызы. Арғы шетінде отырған Атажұрттың аудармашысы Кәрима Әбдірахманова қызыдарыңыз. Енді арғарай өзіңіздің Жанаргүл Жұматай қызын қалай танитыңызды, ең алдымен өзіңіздің толықтап таныстырып кетсеңіз. Кешіріңіздер, мен тамағым кішкене тұмауратып тұрмын, даусым шықпай қалса. Мен Алтынгүл Тұрарбек қызы осы Қазақстанда туып өскем. Менің осы ел жұртым осы Қазақстан. Менің досым Жанаргүл Жұматай қызы ол 2004-2005-тен бастап, ол негізінде қазгудың журналистика факультетін бітірді. Ол бітіргеннен кейін ол осы жақта жұмыс істеймін деп негізінде сондай шешім қабылдаған. Ода содан бұл Абайя Правдадан бір комнат общага алды, үшінші этажынан алды, бір комнат алды. Сол наяқта тіл білмеймін, орысша онша білмейді екенмін деп өзімнің еліме кетейін деп сол 2008-2009-да ма сол Қытайға кетті. Негізінде мен енді толық ол кездегі мен ұмытып қалдым негізінде ана нелерін. Содан бастап бұл екеміз сол аралықта екеміз жақын араластық. Кәдімгі әпкелі сіңілі дос ретінде араластық. Маған көп көмегін жасады. Жаңа әпкесі ретінде маған былай-былай жол көрсетіп тұрған қыз болған. Сөйтіп айттым, мен кетпесе осы жақта қал, ояқта енді ояқта да қызмет бар ғой, бұяқта да бар дегенінде жанар. Орысша көп мен білмейді екем, әр есікті ашсам орысша сөйлейді, мен қазақша сұрақ қойсам олар маған орысша жауап береді, сол үшін орысшадан қысылып кеттім әкпе деп сөйтіп айтқаным сөзі болған. Негізі сол миымда қалғаны сондай. Одан кейін ол Қытайда жүрді, бірақ қызмет жасап жүрді, ол көп неғында осы Қазақстанға, Түркияға жиі ұшып келетін болған. Мен енді екеміз жиі кездесіп тұрдық. Ол сол кездерде Жанардан сұрайтынмын, сен кімнің үйінде пропискадасың, Жанар сен осы жаққа келсей дегенде, мен Алтынбек Қоразбаев ағаның үйінде пропискада тұрамын. Мен айтамын ғой, бұл жақта достарым бар ғой, енді барлықтарын жұмылдырып осы Қазақстанды кішкене не қылсай дегенде ол айтатын, мен Қытайда жүріпті осы Қазақстанның несін көтеремін деп ше жаңағы. Сөйтіп бұл жаңағы сәкенді айтатын Алтынбек Қоразбаевты айтатын жаңағы кімді айтатын атын ұмытып қалдым,
Мейрамбек Беспаевты айтатын, соларды жий айтатын, лашын дейтін, жаңағы тағы сандуғаш деп, негізін айтып отыратын солай аттарын, чай ішіп отырғанда енді әңгімелесеміз ғой. Бірақ бұл жиі келіп тұрды, маған енді жәрдемі көп болды. Мен өтірік айтпай қояйын, 2014-те мен Талғарға үй алдым. Сол кезде бұл келді. Сол келіп та ой әкпе үй алыпсың ғой, қуаныштымын деп. Жаңағы енді жәрдем беріп, жаңағындай былай да моральдық жағынан да не жағынан да маған көп көмек жасаған осы Жанар болған. Сол үшін мен қиналамын да Жанарды айтудан. Осындай қалге түскен үшін уже айта алмаймын мен. Қатты не алдым, мен 2 жыл оны жоғалтып алдым, 2016-та бұл келді. Келіп мен үйіме келген кезде алтын кітаппен мен номерімді ауыстырып тұрамын, ешқашан маған хабарласпай мен өзім шығамын дейді. Сонда соңғы рет хабарласқаны маған үйіме келген кезде маған айтты, ертең мен неге Түркияға ұшам, Түркиядан неге кетем деді, Пекинге кетем, Пекиннен Үрімжіге өз үйіме барамын, сізге сонан кейін хабарласам түскеннен кейін деп маған сөйтіп жағдайын айтып кетті. Жарайды дедім, бұл сөйтіп күндерін айтты, бірақ бір жеті кешігіп 2-3 күннен кейін телефон соқты. Жаңа екеуміз видео қызыппен сөйлесеміз кәдімгідей. Жанар амансың ба, аман аман есен жеттім, өзіңіздің қалыңыз қалай деп. Сонымен мен де қал жағдайымды айттым, сөйтіп едім. Бұл айтты, менің қал жағдайым жақсы, енді аман есен болса осы Қазақстанға барам деп отырмын деп бұл сөйтіп бір ауыз сөз айтып қалған. Сөйтіп мен келсе Жанар, кел үй бар ғой, міне үйде жатасың, кел Жанар деп мен сөйттім, сөйтіп едім, ой білем ғой сізді, білем ғой ақпе, не уайымдамаңыз, мен барамын деп сөйткен. Содан кейін бұл жоқ болып кетті, одан хабарсыз кеттім. Одан кейін мен бұны көп іздедім, бірақ телефон жаңағы номер алмайды, өшіп тұрады. Сонымен мен ойладым, номерін ауыстырып тастап бір жерде жүрген ғой дедім. Сонымен карантиннің алдында бұларда не болып кетті ғой, сол кезде ойладым, әй Жанар бірдеңкеге ұшырады, әйтпесе не может маған шықпа ғой енді, білмеймін деп мен өзім солай топшыладым. Сөйтіп ойланып жүргенімде осы 2-3 күннің арасында ғой жаңағы кім Гүлбақыт өстіп неден көріп отырғанда бүйтіп суретін қарасам, Жанар, ей мына Жанарды қайдан танисың, мен танимын ғой деп. Сөйтсем бұл айтады, осылай да осылай деп. Сонда 2 жыл отырғанын, мынандай жағдайға түскенін, қазір үй қамағында болғаны, мен ешқандай ештеңкесін білмейді екенмін уже. Жақсы, енді мынау жаңағы Жанар Жұматайқызының қазір тікелей байланыстасып тұрған Гүлжан Тоқтасын деген қызымыз бар, күнделікті хабар алып тұрады. Осы Жанаргүлдің жағдайынан өзіңізді кішкене хабардар етсін, ел жұртта хабар тапсын. Гүлжан, сөз өзіңе. Армысыздар, енді Жанаргүл оқиғасы бүкіл қалай айтсам болар екен, бұл жай ғана біз бүкіл қазақ қоғамы үшін, бүкіл қазақ осы қазір қасірет ішінде, мынау қауіп ішінде тұрған бүкіл осы қазақ қауымының, қазақ ұлтының басындағы бір ауыр трагедияның қазіргі ең үлкен бір көрінісі Жанаргүл оқиғасы. Өйткені осыдан бір ай бұрын міне Жанаргүл тұңғыш рет өз Қазақстанға осы жақта жаңағы Абай кезетті ма несі шықты ғой, өзінің мәлімдемесі шықты. Содан кейін нөмірін бәрін жариялаған, сол темірдей тегеурін Қытайдың сондай қатты қыспағында тұрып, сол жерде сондай геноцид жүріліп жатқан жердің өзінде тұрып, қандай батырлықпен, ерлікпен өлсем өлдім, өлсем өлгенімді көрейін. Мысалы оның айтқан сөзі бар, арам өлгенше қалай өлгенімді төрткіл дүние көрсін деген, білсін деген сөзі бар. Міне осы сөздің өзі оның рухының, жігерінің қаншалықты екендігін әйгілеп тұр. Сондай қиын жағдайда тұрып, сол жақтан тұрып, осы жақта қазақ деген елім бар, мына жақта ел жұртым бар ғой, дым болмаса солардан біраз көмек болар ма екен деген үлкен ниетпен мәлімдеме таратқан сол жақта тұрып. Сонысын осы жақта естігеннен кейін сайтта жазылды, одан Серіжан аға алып интернетте сол Жанаргүлменен неше мәрте сұхбат жасалды. Тіпті Жанаргүл сол жердің өзінде тұрып әлемдік ақпараттағы, әлемдік қауымдастықтың жаңағы тілшілерімен сұхбатта болды, неше түрлі тілде сұхбат берді. Мысалы одан кейін Жанаргүл
Қазіргі күні бүгінге дейін біз хабарласып, оның жағдайынан күні түні демей хабарласып отырмыз, бақылауда ұстап отырмыз. Өйткені Жанаргүлдің вақиғасы, Жанаргүлдің тағдыры ол жай бір ғана Қытайдың түрмесінде 2 жыл қамақта отырып, одан кейін қазір үй қамақта отырып, осы еркіндікке талпынып Қазақстанға шығайын десе паспортын аламай отырған жай бір қазақтың өмірі емес. Ол бүкіл қазақтың тағдыры. Қазіргі мынау әзіргі көрінбейтін, көзге білінбейтін геноцид қазаққа қырғын жасалып жатқан мынау тағдыр кезінде, мынау заманда, осындай бейбіт заманда үнсіз, түнсіз, түтінсіз соғыс жүріп жатыр ғой. Мейлі қай жақтағы қазақты алыңыз, қай нені алыңыз. Сондағы айқын бір көрінісі Жанаргүлдің тағдыры. Сондықтан Жанаргүлдің жасаған мәлімдемесін тыңдасаңыз да оның жан дүниесін өте жақсы сезініп ала аласыздар. Кез келген адам Жанаргүл туралы сұхбатты біздің YouTube каналға атын жазса шыға келеді. Оның не айтқаны, не қойғаны, кіммен сұхбат жасаған бәрі шығады. Сонда айтады: "Мен адаммын" дейді. "Мен тіршілік иесімін, мен өмір сүргім келеді" дейді. "Әлемнің маған назар аударуын сұраймын" деп өтініш айтып тұр. Осындай жан айқайын жеткізіп отыр. Сондықтан осындай тағдырлардың барлығын қарасаңыздар, мысалы, осы Қытайдағы қазақтарға жасалған қысым басталғаннан бері, бізде осы тақырып көтерілгеннен бері, осы ашық ақпарат арқылы әлемдегі қазір қолымыздағы бар нәрсе, ең жақсы құрал біздегі ашық ақпарат. Ақпарат арқылы ғана, тек ашықтық арқылы ғана біз өзіміз құтқара аламыз. Жанаргүл өте сауатты түрде осыдан пайдалана алған. Өйткені ол осы жақта журналист болған, осы жақта оқыған, ол әлемді көрген, дүниені көрген, барлығын сезген сондай көкірегі ояу сауатты қыз. Көрдіңіз бе? Осы Жанаргүл оқиғасы арқылы біздің есімізге қазақтың ол жақтағы тағдырының әлі де қиын екендігі, мынау болып жатқан оқиғалардың бәрінің шын екендігін Алла Тағалам тағы бір дәлелдеп көрсетіп отыр. Сондықтан Сері Жанағаның Жанаргүлдің оқиғасын көтеру үшін, сол шырылдаған қызды құтқару үшін 2 күн 3 күн ұйықтамай, жан таппай жан жаққа хабарласып, бүкіл ақпаратты шулатып, бүкіл жерге әлемге жар салып істеген еңбегін біз өз көзімізбен көрдік. Қазір бақылауда ұстап отырмыз. Жаңағы әзірше аман, құжатын тапсырып, жаңағы паспортқа берді, бірақ әне міне деп нақты бермей созып отыр. Бұлар әлі Қытай жақ осы былайша айтқанда осы қазақтарменен, бізбен және Жанаргүлмен мысықпен тышқан сияқты аңдысып отыр. Қысқасы. Сондықтан енді Алла Тағалам барлық осы жауыздықпен, әділетсіздікпен күресуші адамдарға күш-қуат берсін, Жанаргүлге мықты қайрат берсін, аман болсын Жанаргүліміз. Егер Жанаргүл аман есен қазақ топырағына табаны тиетін болса, бүкіл қазақ елінде үлкен той болуға тиісті. Үлкен той болып қарсы алып, соны күтіп алуға жеткізсін. Өйткені Жанаргүлдің еңбегі деген енді ересен, өте қазақтың тағдырының бәлкім бір бұрылыс кезеңіне, бүкіл қазақтың тағдырының бұрылыс кезеңіне тура кеп тұрған шығар. Сондай бір маңдайына жазылған сол жаңа миссиямен келген адам шығар деп ойлаймын. Заманымыздың батыры дейсің ғой. Сол жаңағы Қызыл Қытай империясының ішінде отырып, сол жақта болып жатқан геноцидті әлемге шығарған, бірінші рет жеткізген бірден бір факт. Мұндай нәрсе тарихта болған жоқ. Бірінші тарихта. Біз осы жақта жүріп қорқып айта алмай жүрміз ғой қаншама дүниені. Енді ары қарай айта беріңіз. Жаңағы мен білгім келіп тұрғаны, сіз Жанаргүлмен танысқаннан бастап айтсаңыз, қалай таныстыңыз? Қай кезде? Мен танысқаным жаңа айтып отырмын ғой, 2004-2005 арасында. Ана Абай Правдада мен бірінші этажда тұрдым, ол үште тұрды. Сол кезде енді бір домда тұрдық қой. Содан кейін мен ол кезде 2 балам бар болған. 2 балам жаңағы прогулкаға шығарамын далаға. Сол кезде Жанаргүл екеуміз бір жерден жаңа сөйлесіп, әңгімелесіп. Содан кейін ол айтты, мен Қытайдан келгем деп. Енді сырттан келгендер белгілі болады ғой. Мен де айттым, мен де Жанаргүл сен ойыма дедім. Мен де Қытайдан келгем, мен әке шешем Қытайдан келген дедім. Сөйтерім, сіз ұқсамайсыз қой деп басында күлетін. Сөйме айтам, ей, мен ата тегім Қытайдан келгем, бізде Құлжадан келгенбіз деп едім. Бұл сонан кейін барып екеуміз бір бірімізге жақындай түстік. Жаңағы сол айту жерлесі ретінде. Сонымен көп не қылдық екеуміз. Бұл мен айттым ғой, сен қазгудың журналистика факультетін бітірдім деп. Сен осы жерде қалып енді сол қызметімен істесей, мен сені Қытайға не үшін барасың, бәрі ата жұртың осы жер ғой дегенімде, үйім бар, жайым бар деп едім.
Tatiye dedi, bu yerde orşa köp söyledik ki, men onça tilden oğuz almadım dedi. Men ülken joğar jaqqa baram, men kazakşa aytsam, olar orşa jawap beret. Sonra olar men orşasuğa tura keret dedi. Sen kazaksın koy, man kazakşa aytsa, tusunamay oturum desem, ana kabinetke barınız dep audar jüret dedi. Odan o yaqqa ne alam dedi, sol men jürem sandalıp, künü keşke şeyin dedi. Koyş, tatiye çarşadım dedi. O kezde orıs tilin eski kuşatı tilde Kazakstan'da ya. O kezde 2004-2005'de orıs tili katı damıp turgan kezi. Енді бәрімізде мысалы ауылдан келдік қой, бізде жетісі орша білмейтінбіз ол кездерде. Әйтеу үйтіп-бүйтіп үйрендік. Сонан кейін бұл бір күні келді де айтты, мен Қытайға көшпесем болмайтын болды. Е, не болды? Мен үйді сатайын да Қытайға кетем деді. Сөйтіп айттым, мен енді сен қалай кетесің, мына енді нелерімді қайтесің деп едім. Үйді сатайын да кетейін деді. Сонда бұл үйін сатты. Тез өтіп кетті, енді 2-3 күнде үй өтіп кетті. Сонда бір күні ол кетті, мама папам сол жақта. Мама папасы үлкен кісілер болады. Қазір 70, енді 80 төңірегіне келіп қалған папа мамасы бар әлі тірі. Әй, бұның бауырлары бар, үлкен қызметкер болып істейді. Үлкен бір әпкесі бар, ол медик болып істейді, сол жақта медсестра. Енді өзің айтқанына қарағанда. Сонан кейін бұл екеуміз араласып жүрдік. Сен мен айттым, ой, сен ол жаққа кетесің, мен бұл жақта қаламын, араласамын. Жоқ, мен сізді тастамаймын, мен келген сайын сізді тауып алып тұрамын деп бұл сөйтті. Содан бұл кетті. Мен мына жақта осы жақта өмір сүре бердім. Сонымен бұл келіп кетіп, қызметтерімен жаңағыдай. Әйтеуір сұрақ жауап, әйтеуір сөйтіп қызметімен жүрді, иә. Жақсы сөзіңізді айтып беріңіз. Мен жаңа сізден қайталап сұрап отырған Оғыз келгенде жаңағы пропискаға басқа бір үйге отырды, соны көрдім, білемін деп сіз солай айтқансыз. Мен соны сұрағым келген ғой. Сіз үй бар екен дедіңіз. Сонда өз үйіне тұрмай біреудікіне пропискаға отырды ма, қалай сонда? Жоқ, ол кейін ол үйді ол өзінің үйін сатып кетті. Бір комната общий жерде болған, оны сатып кетті. Сонан кейін Қытайға барғаннан кейін уже болған, келгеннен кейін пропискаға керек қой мына жақтан. Отыру керек қой, бұл жақта да жүргізбейді ғой. 2004-те кетіп, 2007-те қайтып келді. Жоқ, бұл жақта тұрған жоқ. Просто ана Алтынбек Қоразбайдың үйінде пропискада тұрмын деп маған айтты. Негізінде мен кейін айттым ғой, сен мына Қазақстанға келгенде 3 күн жүрсең де саған прописка керек қой, тіркеледі ғой. Соған Алтынбек Қоразбайдың үйінде тіркеліп тұрмын деп бұл маған солай айтқан негізінде. Негізінде сұрақ солай болған. Енді ол кісілерді қайдан қалай таниды екен? Ол жағынан енді бұл кім, Жанар Күн негізінде өнер жағынан мықты болды. Негізінен музыка мен неғылды бұл. Мен 2016-да, 2015 пен 16-ның ортасына мен үйіне барғанымда бұл астынан жаңағын не ашқан. Үйі екі этажды болды, үстінде екеміз жаттық, астында студия болды. Сонда мен айтатынмын, Жанар, сен әнді керемет айтасың ғой дегенімді айтқан. Мен дауысың жақсы, бірақ мен осындай. Енді жаңағы студия ашамда өсіп беріп қой, балаларға істеткізем деген. Ол студия бойынша осылар кісілер танып отыр ғой. Енді ол қарым қатынас. Әнді жақсы айтады. Өзі ән айтатын, негізінен әнші болған жоқ, ән айтады. Отырған жерінде әнді жақсы айтады Жанар Күл. Мен енді жақын араласқанымды білетінмін осылар. Бірақ екі маған көп көмек жасады бұл. Бір шеті әпкесі ретінде, бір шеті жаңағы дос ретінде келген сайын хабарласып тауып, ой, бүйтіп не қыпсыз, енді бізде не ғой, енді жұмыс көп, не жұмысқа шаршадыңыз ғой, жұмыстан келмейсіз ба, мынандай мынандай істеңізші деп енді маған көп не айтқан, жол көрсеткен осы қыз болған негізінде. Нақты қандай көмек жасаған білдің бе? Нақты болғанда моральдық жағынан, жаңында не жағынан көмекті көп берді. Былай дос болып араласыңыз. Дос ретінде, иә. Жаңағы ер мінезді, мындай ақылды қыз ғой. Ақылды қыз, иә. Бәрі оймен істейтін. Мен енді біз енді біз білмейміз ғой. Сонда маған айтатын, алтын әкпе дейтін, алтын әкпе. Кішкене адам бар жерде қалай сөйлеу, адам жоқ кезде қалай сөйлеу. Адамның да ішінде адам болады депші, ол нақты бүйтіп лақ еткізіп бірдеңкені айтпайтын, жұмбақтап қана айтып отыратын. Енді үйде де біздің үйге келеді, көршілер отырады, бәрі шай ішеміз. Сонда ой, Жанар деп мен енді өстіп айтамын ғой, ол Қытайда мынандай десем әкпеде олай не дейді да, лишний артық сөзді енді айтпа дейді, маған айтады. Ол екеуміздің ортамызда ғана дүние деп айтатын, ол ашық еш уақытта даже телефоннан артық сөз айтқызбайтын маған.
Амансыз ба, аман. Экемиз бир-бирибизге карап сүйлөсөмүз. Болду, кал жагдайыңыз калай? Ауырган жоксуз ба? Жок. Өзүнчө жок. Аман десеңиз болду. Телефон болгондо сүйлөмөй. Ол Кытайда жүргөндө WeChat менен сүйлөсүп турасыз. Кытайдын WeChat деген. Я, ол мага кошуп берип кетти. Кететин кезинде сиз билмейсиз го деп мен телефонума кошуп берип кетти. Же мен айттым, эми мен сенин телефон соккунда мен калай алам дейм го. Мынаны битип кошо саласыз болду сиздердин WhatsApp-тарыңыз сыякты дейди. Сонун кийин ол жазат, "Алтын клапке калайсыз? Мен азыр сиз менен видео звонок менен чыгам" дейди. Же мен карап отурам да уже не алганда экебиз бир-бирибизди гана бетибизди көрүү үчүн солай сүйлөсөмүз болду. Салем, салем болду. Артык ишинин сөз айткан эмес ул. Энди сол биздерде башка тагы да өнөр жылдыздан тайым деп жаңа жандар өз оозунда айтып жатат. Сиз энди өз көзүңүздөн көрдүңүз ба? Өз көзүмдө көргөндө сан жаңага ким бул энди жаңа Алтынбек Коразбайдын үйүнө барам андай мындай деп эми мен көп мен жумуста болдум. Мен күйөөм жок болду. Мен жалгыз басты анамында 4 балам бар. Сөй маган айтат, "Жүрүңүз, мен сизге мынаны атап көрсөтөйүн." Мен айтам, "Жанар көл, сен өзүң бара берши, ренжимей. Мен убактым жок. Мен эртеңсин сен өзүң турда бара бердин. Чайды коюп иште өз үйүн сыяктуу жерде кете бер. Мен жумуска кеттим. Сиздин осу жумушуңуз эртең ауру боласыз го, не алас? Сиз кичкене дем алсаңызчы." Ойбай, Жанар, мен дем алсам акшам маган ким берет? 4 балам бар. Сөй бул сүйтүп жүргөн кезде о чарчадыңыз го уже койш деди. Колун бир жүрө кет неге Өрүмчүгө деди да. Сол кезде мени биринчи рет сол жакка өзү алып келди. Я, өзү алып кетти. Демал кичкене. Не өмүр мынабыз деди. Эртеңсин турасыз жумушка аттанасыз, түн жарымда келесиз дейт. Мен уже сиз эмес, мен өзүм жумуштарымды бүтүрүп келем дейт. Ал сиз качан болсо эки сумканы аркалап казак кыйпайшыланып келесиздер. Не жететин дүйнө жетет, жетпейтин дүйнө жетпейт деп сүйлөйтүн ал. Коюңузчу осу деп колун бүтүп силтейтин. Коюңузчу осу сиз ак деп. Мен күлөм го, кое жана сен сыяктуу мен кызметкер эмесмин деп калжыңдаймын го. Бирок бул көп не кылды, жүрүңүз мындай менен таанысыңыз ки мындай бул мынаяктан да кететин кезинде студия ачты. Осу базардын жанынан бир студия ачып кетти. Кайсы базар? Осу зеленый базардын касынан. Сонда маган айтканы битти. Алтында студия ачтым деди. Бирок Сакен мен кимге? Сакен Майгазиев мен. Сакен Майгазиев мен ана Мейрамбек Беспаевга экени табыстап кеттим. Бирок мен алардын студияна карап отурам деди. Сөй маган айтты, "Сиз сөйөргө студия болду экен." Сөйгө мен битип карап эдим. Маган айтты, "Сиз сөйөргө барасыз ба?" деди. Мен айттым, "Эй, мен окумаган адаммын. Мен калай барып ойурду отурам?" деп эдим. Сиз аны несинде энди ким келет, ким кетет энди просто тартып не жагын, тазалык жагын карап отурасың. "Эй Жанар, мен араластырма ондайга" дедим. "Мен ондайды билмейм. Мен өз жумусум. Аны үйрөнүп калган өзү айга атышкан жаг неге жаксы деп өз жумусум жаксы" дедим. "Мен сен сыяктуу билимим өтө жогору эмес" дедим. "Мен аны билмейм" дедим. "Мен барып эмне иштейм оякта?" Алар бири кирип бири чыгып атат дегенде эң соңгу айтып кеткени сол болду. "Студия ачтым" деди. "Бирок мен осу Казакстанга түбү келем" деди. "Бирок сиз сол жерге барасыз ба?" деди. Мен айттым, "Жок" дедим. "Мен колумду сол ол каерде" деп айттым. "Сизге жакын Талгар менен Наир бир пересад го, бир автобуспен барасыз" деди. "Зеленый базардын касында" деди. "Бирок мен аны аныктап сураган жокмун. Кай жер, кай жер" деген жокмун. "Касында" деди. "Бирок азыр сону осу эки жигитке таштап кетип отурмун" деди. Эми сонда сол Жанар мен эң соңго кеткен жылдары кай жылдар эди накты? 2016. 16. 2017 бусталыпты го. Мен аны билмегем го. 2016 ортосунда бул декабрде ма келди. Негизинен кыста келди бул. Кыста келди. Мен ал кезде мен Алатау спорт комплексинде лыжныйда иштейтинмин. Сол кездерде бизде ана спортсмендер каптап лыжныйда спортсмендер каптайды го. Нагыз кыстын күнү ана олимпиада жүрөт, не кылат, биз жарышка көп барат го, чет элге чыгат. Сол үчүн биз мен таңгы саат 5:00 столовыйда иштедим да таңгы саат 5:00 кетем, түнкү саат 10-11 үйгө келем. Сол кезде бул сол кезде келди. Келгенде мен келе жатырмын дедим. Мен айттым, "Жанар, мен жумустамын, сен үйгө бара бер, мен үйдө балам бар" дедим. Ол үйгө кирген соң мен келгенче мен саат 11:00 кетем келдим. "Ойбай, жумусуңуз калай ауыр" деди. "Түнкү саат 11:00 чейин адам жумуш істей ма" деп.
сөйтіп маған ұрсып кетті. Бірақ мені күтіп отырды. Дастарқан жасап қойған, не қылған, соңғы рет көріп тұрғаным сол. Дастарқан жасап, жаңағы тамағым жасап қойып, соң мен айттым, ой жанар өзің жолдан кеп деп едім. Мен бір-екі күн болам, ол шақта жұмысым бар деді. Сөйтіп, а дедім да, мен мән берген жоқпын. Сөйтіп, екеміз демалдық, сөйлестік, андай айттық, мұндай айттық әйтеуір. Өзіміздің қал жағдайымызды айтып, не алдық та, сөйтіп, ертеңгісін мен таң сатып еттім, жанар ертеңгісін сен өзің тұрып бар дедім. Осы кімдер мен жолығам деді жаңағы. Алтынбек Қоразбаевтар мен жолыған барам, осы базардың қасына барам деп бұл сөйтті. Сөйтіп мен айттым, сен өзің тұрып кете бер, чайыңды іш, мен ертең таң сағат бесте мен үйден шығып кетем деп едім. Мә, жұмысыңыз қандай қиын деді да, бұл деген жоқ. Мен киіндім да кетіп қалдым. Соңғы көргенім сол болып тұр ғой, мен оны білген жоқпын. Енді жаңа сіз айтасыз, арада Қытайға бардық деп. Жанаргүл өзі қаражаты мен сізді алып барды, алып келді. Енді ол нақты қай жылы алып барды, қанша уақыт тұрдыңыз, соның әке шешесін көрдіңіз ба, өмір жаңағы тұрмыс тіршілігін көрдіңіз ба, қандай? Бірге туғандары, ол жерде өмір қалай, соны айтшы. Мен жоқ, ол Үрімжіде болды, ол маған мені шақыртты. Қай жылы? 2000 көктемінде бардым мен. Қай жылда? 2016 жоқ, декабрьден кейін бардым ғой мен. Жаңағы көктемде бардым, кішкене күн салқын болған ол кезде. Мен мынандай неме бардым. 2017 көктемінде ме сонда? Жоқ, 2016. Иә. Бұл 2017-ден кейін маған жоқ болып кетіп отыр ғой. Мен содан бастап іздеп жүрмін ғой. Жақсы, Қытайға бардыңыз ары қарай? Тұра тұрмыз. Сол анау маған айтты, звонок соқты, алтын кел үйге деді. Сөйтіп мен айттым, мен мартта екен, мен мартта отпускіге шықтым. Сөйтіп отпускіден просто біздің зарплата аз ғой. Мен айттым, мен виза аштырам ба, жоқ, сен жолыма кетем ба, қойшы жанар деп едім, мен ақша беремін деді бұл. Мен керек жоқ деп едім, ақша салып жіберемін деді. Сөйтіп визаны осы Алматыда біреу жөндейді, аштырады деді. Бір адамның номерін берді, осы жаққа келдім. Бұяк емес, кішкене ана не жақта іздеп жүр, ана адресін таптым да, ана кісі ашып берді бір айға. Сөйтіп мен сөйтіп бәрі үйге келдім да, ертесі күні Қытайға аттанып кеттім. Бұл мені Үрімжіден күтіп алды. Күтіп алды, үйіне апарды. Үйінде қалада тұрады екен бұл. Мен енді Қытайдың жөні жоқ несін білмеймін ғой. Түн ішінде бардық, таксимен үйіне бардық. Сонымен Жанарға айтты, мен просто сұрағаным айтты, Жанар, мынау қаншасыншы этаж деп едім, 50 этаждың несінде тұрамыз деді. 39 деді ма, сонда екі этажда екен, үйі екі этажда екен. Сонда лифтімен көтерілдік. Сөйметіме қандай күшті мынау деп мені сөйтіп не қылдым да, сөйтіп екеуміз сөйлестік, ол күні не қылдық. Сонымен барып бұл ертесі күні мамасы, мама папама барамыз деді да, бұл мама папам Қойлы ауылда тұрады деді. Шабан екен мама папасы. Бірақ түсінген екі сөйтіп барамыз деген кезде бұның әкпесі медсестра екен да, әкпесі келді үйге. Әкпесі бір жұмыстармен келді да, сонымен екеуміз сөйтіп Жанар айтты, жоқ, мен сені қыдыртайыншы, Үрімжіні аралатайын деді. Үрімжіге аралатты енді. 3 күн сөйтіп Үрімжінен араладық, не қылдық, екеуміз сөйтіп жүріп, жаңа студиясын көрдім, не қылдым, бәрімен танысып, екеуміз жаңа әпкесі келді, әпкесінің ана қызын көрдік, сөйтіп не қылдық. Сонымен бұл мамасы шақырған кезде как раз мен осы Қазақстаннан подружкам звондап қалды. Сен анана үйінде жаңда бір не шықты, үйіне қайтпасам болмайды, ана балалар не қылып жатыр деді. Мен Жанарға айттым, ой Жанар, мен уже үйде бір проблема шығып қалды, мен кетемін деп едім. Бұл неге деп мен айттым, жоқ, кетейін, жерді мені ұстама дедім да. Ертесі сол мама папасының үйіне барамыз деп жатқан кезде мен Жанарға сол күні мен өзім проблема шығып жыладым да. Сонымен Жанар екеуміз неге келдік та, түн жарымда біреуге звондады да, сонымен ол бала билет алып берді, әйтеуір сөйтіп мен автобусқа сар жіберді Жанар. Сонда мен бері қарай қайтып кеттім. Сонда маған айтқан, демалғаным осы болды ма, келген бір 4 күн осы артынан жаңа телефон соғып деп, сонда не қылған, ренжігені бар. Сонан кейін мен айттым да, енді қарғыс ана таможняға барамын ғой. Сөйтіп едім, ол жерде мен ағам істейді деді. Енді сондай олар анандай қазақ тілінде айтады ғой,
жоғарғы лауазым деп па бірдеңге деп сөйтіп айтты маған. Туған ағасы істемеген? Туған ағасы соң таможняда істейді деді. Сонан кейін бір ағасы болды, ол ағасы мықты тұрады Қытайда. Оның да бір жерде қызметкер деді. Негізі Жанар екеуміз енді семья жайында білеміз ғой. Ал Жанар мен әке шешемді көрді, бауырларымды. Бізбен мен партия бәрімен таныстырып шықтым, ол бәрін біледі. Менің үйімде қай түкпірде қай неде не тұр бәрін біледі Жанар енді. Мен сол үшін де сол 2017-ден бастап хабарсыз кетті. Ең соңында сол мен келдім, кейіннен кейін жаңа екеуміз ең соңғы рет сондай немен сөйлестік. Сонымен бұл айтты, мен 2-3-ті Алла бұйырса сол Қазақстанға барам деді, 3-4 күнде деді. Содан күтем бұл жоқ. Звонда, жаңа номерге звондасам, не доступен, мен ойлаймын, бұл мен бұған не істейтін, бұл өкпелеп қалды ма, неге бұл келмей кетпейтін, ол маған келіп кететін. Бұған не болып қалды, Қазақстанға келді ма деймін, не мыналар номерін білмеймін, ешқайсысын звондай. Сонымен қалған. Содан жоқ, бірақ мен өзім ойлап жүретінмін, әй бұл саясаткер, бұл не үшін не болды, бұл қайда жоғалып кетті, может ана қазақтарға қысым көрсетіп жатты ғой Қытай, сол кезде бұл бірдеңкеге ұшырады ма деп өзім ішімнен ойлап жүрдім, бірақ ешкімге айтқан жоқпын. Сөйтіп ішімнен бәрін ішімнен ойлап жүрген кезде ана Гүлбақыт кездесіп қалмасы бар ма, бұл ана төсекте жатыр несін ананы қайдан көріп отыр, мен ойлап қаттым, Жанар сөйлеп жаңағы сол телефонын тауып алатындай ана мәз болып кетті. Ойбай мен ананы танимын ғой десем, осындай деген кезде бар уже мен білмеймін, өзімді өзім не қыламай қалдым да отыра қалдым да, ай ішімнен өзім сезгенім сол тұп дәл келді. Негізінде ол ондай қыз емес еді, енді ол мынандай ояқты, ол хабарда істеді. Хабар жүргізді телевидениеде, мәдениет компаниясын ашты, ана өнер білімін неғылатын, сөйтті, серіктік ашты. Сонан кейін маған айтты, ей сен осыны не істейсің дегенімде, Үрімжіде мен халықаралық мына телевизорда ана не жүргіземін деді, хабар жүргіземін деді. Мен айттым, мен сен журналистсің ғой, иә сен сондайлар жүргізеді да, бұл негізінде өнер жағынан болған. Енді ол жағы енді қалай немен ұстап отырғанын түсінбедім. Жанар бар ғой, Жанар өте ұлтшыл, оның әрбір сұхбатын егжей тегжейді барлық адам тыңдаса біледі, оның бойында тұнып тұрған қазақ қан жігер оны ешқайда, бәрі айқын тұрды. Ол сол жақта жүргеннің өзінде анау бірінші сұхбатында айтады, анау өздерінің ауылының Бенфангу деген ауыл бар, Үрімжі ауданының Бенфангу қыстағында, мынау Шүйку дейді су қоймасын заңсыз қытайлар не қылғаннан кейін соған ие болатын бір азамат, бір қазақ жоқ ана жерде, жаңағы қор болып бара жатқаннан кейін сол жердегі ауылдың адамдары өздері жаңағы не қылған, құдай ау мынаны сұрайтын адам жоқ па, бір оқыған адам жоқ па, мынаны біз өстіп беріп қоямыз ба деп қытайлар жаңағы таптап құқығын таптап жатыр ғой. Сосын бұл оқыған көрген адам ана жерде көрдіңіз ба, ер азаматша кеудесін керіп шығып арыз жазған жоғарыға. Міне Қытайдағы мына лагерге түрмеге қамалғандардың көбінің ішінде ең бірінші бетке ұстайтын нәрсе Қазақстанға және шетелге көп шыққандар бірінші найзаның ұшына кетті, өйткені олар оқыған адамдар, сауатты адамдар, дүниені көрген адамдар. Екіншісі жаңағындай арыз жазған жоғарыға. Арыз жазды деген сөз ол үкіметке өзінің талабын ашық айта алды деген сөз ғой. Ондай адамдар керек емес, ол сол үшін түрмеге кірді. Қытай мен Қазақстан дос ел деп былай ауыз жүнді айтамыз, Қазақстан Қазақстанымыз, ойбай Қытай керемет, сондай біз онымен доспыз, достығымыз бөлініп кетпесін деп айтады, бірақ та Қытайдың ішкі саясаты басқа. Қытайда өзі ішінде ішкі саясатында шетелде мысалы 30 елді террористік мемлекет деп кіргізіп жаңағы тізімге кіргізіп қойған, соның ішінде біздің Қазақстан бар. Қазақстанға шығып қайта барған әрбір азамат жерде тексеріледі, оның миын тазалаймыз, миын жуамыз деген сылтаумен жаңағы концлагеріне кіргізеді. Ол жерде жаңағы түрлі жағдайлар болады, жаңағы қысымдар болады әртүрлі, енді оның бәрін айтып жеткізу қиын. Енді 2017-ден бері қаншама сұмдықтарды көрдік, енді оның хабардар болған шығарсыз. Енді сол қысымның сол Қытайда отырып, соның тірі куәгері болып, Қытайдың ішінде, Қызыл империяның ішінде отырып, өз батылдығымен, осыншалықты батырлығымен шығып, халықараға мына Қытайдың қысымын ашып тастағанын, біреулер өзіміздің қазіргі Қазақстанда тұрған қытайшыл күштер,
ойбай бул сержандар, бул атаждар колдон чыга жасаган окуя деп жатат. Я, аны колдон жасап отур. Жанары бул Ошакка келип алган адам. Ол Кытайда эмес, булар сол жаңы эки элди осындай эрк сыратлардан бир деген сыякта бизге жамандоо, жаңы карсы үгүт насихаттар көп жүрөт. Энди сол сотурганда солардын тыңшыгына бир жаны жакшы болду. Сосын ар карай тагы эмне билесиз, эмне көрдүңүз айтсаңыз. Сол барплетнин сол 2017'де кетти. Содан жок, энди анеуни эстегенде камалып депчи. Соны мен айтам да, 2 жыл не үчүн камалады? Ол ички саясат, ол ички саясат иштейтиндей ол жогор жакта депутат болуп отурган жок. Не болуп отурган жок? Ол мен сону мен ойлоп таң калдым да, бул карапайым режиссер, э? Бул анчылык жагынан негизинде мен жанарды билетин анчылык жагынан ул анчылар менен дос болот. Энди мен өз көзүм менен көргөндү айтып отурмун. Эгер ул саясаткер биздин анан недер менен кездешип алса мен айтар эдим жогор жакта лавазымдар менен. Ана киши ул маган үйдөн кететин кезде айтып кетет. Мисалы мен бүгүн Алтынбек Оразбаев ага менен кездешем. Сол кишиге сухбат берем. А бирөөгө сухбат берип деп атыр, соларга барып, соларга эмне кылам деп жатат. Энди онун ички оюн бәрін енді мен білмеймін. Мен жалғыз енді мен өзім сезем, бірақ та енді мен Қытайды түсіне алмай отырмын. Қандай саясатпен ұстап отырғанын ол ашықтан ашық айтып отыр. Просто ол өзінің қазағын қорғап отыр екен. Жаңа жер үшін, ақша үшін. Ал ондай адам қанекке шықса, енді дұрыс қой, бір қазақта біріне шығу керек. Ол адам құқығын таптау ғой мысалышы. Ал біз ойлаймыз Қытай заңға мықты деп. Осы ма енді бір қызымызды мысалы қысып отыр. Бұл ондай жағынан, саясат жағынан білмеймін. Жанарды енді білсе біледі ғой, әр адам біледі, оққан адам. Бірақ ол жөн жоқ айта бермейді, мен білемін оны. Ол айтатын жерде айтады, айтпайтын жерде айтпайды. Ол ауыздың, сөздің мысалы мен не сөйлеп отырғанымның өзін ол сезіп отырады. Маған қалай сұрағыма жауап береді, бәрін неғып отырады. Ол сол сезгірлігі арқылы, сондай темір құрсаудың ішінде отырып, осы ақпарат арқылы өзін құтқаруға тырысқан адам, көрдіңіз бе? Ол тарихта болмаған. Ол сонымен өзін құтқарумен қатар сол жақта қазақты құтқару үшін тырысып жатқан адам. Сол түсініп отырмын. Енді мен сол кезде де айтқанмын. Енді Жанарға айтарым, Жанаркүлге. Қытайға аман есен осы қазақ еліне оралса, қазақ топырағын басса, керегі жоқ, үйінің де керегі жоқ, іштеңкесінің де керегі жоқ, тек қасымызға келсе болды, мен қасыма келсе болды деп айтамын. Жанарға айтамын, тек өзім қасыма келш, керек емес, іштеңкені де ойламай ақтау ғой, не аман есен құры қара басында алып кеш осы жаққа сүйретіп деп айтамын. Жандар бізде осы жаққа жетуі асығып отыр, ешқандай мүмкіндік болмай жатыр. Мынау негізі қалқыраға шығып, ашық ақпаратқа шығып кеткеннен кейін ең бірінші ол кісі қазақ аман есен жаңағыда айттым ғой. Енді ол кісінің жаңағы құжаттарын, мынау шетелге шығатын төлқұжаттарын сол Қытай үкіметі шегіндіріп жатыр. Түрлі бір сылтаудар тауып жасап бермей жатыр. Уақытын созып отыр. Міне бұған біздің ішкі сыртқы істер министрліктері тікелей араласуға, біздің Қазақстан үкіметі де араласуға, осындай батыр қызымызға араша түсіп алып құтқарып алып келуге болатын еді ғой. Иә. Енді біздің үкіметке, халықараға қандай өтініш, ұсыныс, талаптарыңыз бар? Енді мен не айтамын, енді жоғары жақта отырған ағаларыма, қазақ еліме, қазақ жұртыма айтарым, осы біздің өзіміздің қандасымыз енді Жанаркүл Жұматайқызының аман есен осы елімізге оралуына көмектесе деймін. Ел болып, жұрт болып, ел болса, жұртымыз болса, ол ешқашан ол ояқта қалмайды. Әлі айтады ғой, жұмылған ел жұмылса не көтереді деп, жер көтереді деп. Сол үшін осы Жанарды аман есен, аман сау, қол аяғын аман сау қып осы Қазақстанның еліне қайтарса екен деп отырмын. Одан басқа мен тілерім жоқ. Аман есен осы еліме, жұртыма кесек болды. Бізде қазір мүмкіндік болып жатса, сізді Жанармен тікелей сөйлестіруге тырысамыз. Енді жаңағы Гүлжан, өзіңнің алып қосарың бар ма?
Алқасарым жоқ, сіз енді мынау біз соншама бүкіл әлем шулап атқан кезде біздің қазақ елі ретінде осы жақта жанаргүлмен дәмдес, тұздас болған, дастархандас болған. Мысалы біз қазақ өзіміз мынау дәмді өте жоғары көреміз ғой. Бір дастарханда болған адамды ұмытпаймыз. Соншама қазақтың ірі тұлғалары, сол жанаргүлмен мысалы жаңағы өнер адамдары дастархандас болып тұрып, бір ауыз ләм демей отырған кезде сіздің бір қарапайым жанаргүлдің аз ғана бір жақсылығын көрген және әпеке сіңілі ретінде жақын араласқан досы ретінде келіп жанаргүлдің жоғын жоқта отырғандығыңыз бізді өте қуантады. Сұраушысы бар екен ғой жанаргүлдің, иесі бар екен ғой деп. Өйткені қанша айтқанмен біз бұрын жанаргүлді танымаймыз. Біз бүкіл әлемге таратып, бүкіл әлемге жер шарына қазір жанаргүл деп дір-дір етіп тұр. Яғни бүкіл әлем жөнінен алып айтсаңыз да, қазір мына диктатура мен демократияның арасында үлкен соғыс жүріп жатыр ғой. Бұл ашық ақпарат әлемге жария ету дегеннен бұл жауызға даулының әзір дізестіріл деп тұр. Жанаргүл соны оңбай тұрып дәлелдеген адам болып тұр. Сондықтан сіздің келіп осылай жасағаныңыз өте біз қуанып отырмыз. Ары қарай сыртқы істер министріне жазбаша хат тапсырыңыз. Одан кейін қазір ағылшыншада сіздің сұхбатыңыз шықсын. Айтатын жердің бәріне айтыңыз. Қолдан келетінің бәрін жасайық. Басқа не істей аламыз? Содан кейін тіке жанаргүлмен тіке сөйлестіретін сізді мүмкіндік қарастырамыз. Тіке сөйлестіріп, тіке екеулеріңіздің аудиоларыңызды да нақты каналға саламыз Құдай қаласа. Басқа не айтамыз? Басқа тек қана осы ашы ақпарат және жариялылық және жауыздықтан қорықпай кеудені керіп шығып нақты болған жағдайды айту, өлімнен қорықпау осы ғана құтқарады. Өйткені бізде басқа шығар жол жоқ қой. Қай жағынан қарасаңыз да сол. Жауыздыққа қарсы бетпе-бет келуден басқа бізде шығар жол жоқ. Сондықтан тек қана күресу ғана. Бүкіл Қазақстан халқын, бүкіл осы ел жұртты, осы жанаргүлді құтқаруға, ол жақта қазақтың тағдырын құтқаруға, бүкіл елді осы күреске шақырамыз. Қысқасы назар аударып жанаргүлдің аман есен оралуына күш салсақ деп ойлаймыз. Енді жалпы сол күрескенің арқасында өзінің жанының аман қалып тұрғаны енді нақты дәлелі мына жанаргүлден көруге болады. Мейлі ішкі сыртқы қандай да бір осындай өзінің құқығы тапталып жатқан азаматтар ашық ақпарат сізді құтқара алады деп ойлаймыз. Енді бүгін міне Алтынгүл әпкеміз өзінің жанаргүл деген туылмаса да туғандай болған сіңлісін іздеп келіп жоқ деп отырғаныңызға сізге мыңда бір алғыс. Әр қазағым жалғызым дейді. Дүниенің қай түкпірінде болса да қазақтың мекендейтін мекені жалғыз осы Қазақстан болғандықтан қазақ елі болып, қазақ еліміздің ел басында отырған ат мінер ағаларымыз осындай істерге белшеше кірсе, шетелде қорлық көріп жатқан азаматтарымызды құтқаруға атсалса, яғни осы жанаргүлдей азаматтарымызды, батыр азаматтарымыз бүгінгі күнде мынадай заманда Қытайдың қылышынан қан тамып тұрған, қызыл саясатын жүргізіп отырған, Қытайдың ішінде отырып осы деп батырлық істеп отырған азаматтар ертең біздің қазағымызға да, қазақ елімізге де көптеп керек. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, аман болыңыздар. Okay, so ladies and gentlemen, today is the 31st of January 2023. We are in the office of Nagus Atajurt Human Rights Organization in Almaty City. We have interviewed Kutymbayeva Altengul Turarbekkızı. She is a citizen of Kazakhstan and living in Talgar town. As well, I would like to say that Altengul Turarbekkızı is filing a complaint today because of her closest friend, Jumatay Janargul, who has been suffering from the genocidal policy of China against ethnics in Xinjiang, China. So, if I say in details about her, Janargul Jumatay was born in 1977 in Urumqi City, Urumqi County, Banfangu Village. Janargul graduated from Kazakh State University, the Faculty of Journalism in 2004 and 2005. Janargul had to leave Kazakhstan in 2016 because she doesn't speak Russian and it was difficult for her to find a job in Kazakhstan. It was injustice, especially for those Kazakhs who can't find a job in Kazakhstan because of the influence of Russian language in almost each field, such as mass media, economy, culture, and others. Altengul knows Janargul very well,
Even she knows all her siblings and parents who live in Xinjiang now. She visited her family in Urumqi in spring of 2016, and she had a vacation in March 2016. General Gul paid all her travel expenses, and she was there about 3 or 4 days. First, Altıngül met General Gul in 2004. They lived in the neighborhood and often walked together and chatted about everything and shared their thoughts and their feelings. Especially General Gul complained about the language problem in Kazakhstan. She is a gifted one, especially in music. She sings beautifully. General Gul worked together with lots of musicians, composers, and many others who are famous singers in Kazakhstan, like Altınbek Orazbayev, Mirambek Bestbayev, and Saken Maygaziev. Even she had a temporary registration at Altınbek Orazbayev's house. As well, Janar Gurjumatay started a studio club of artists and musicians, which was left to Saken Maygaziev and Mirambek Bestbayev. And Altıngül told us that she lost a contact with General Gul in 2017. Her phone number, her phone was turned off, and she couldn't get any information about her. And recently, she had come across the video in one of the channels of YouTube channel application, and was shocked to learn about the sending to about her sending to a re-education camp and being kept in the camp for 2 years. And she cannot totally understand why she was sent to the camp and kept there for 2 years, because she was simply a worker of mass media. And nowadays, she called all human rights organizations to help her to get her documents and passport as soon as possible. General Gul Jumatay is the only person who dares to complain and seeks for help from all over the world, living in Xinjiang, where the strictest regime of genocidal policy. So Altıngül is sure of saying she is a brave heart who wants freedom and fights against the violence of human rights. And she is ready even to death, but she is keeping her fight to be free. So Altıngül is asking all human rights organizations to help her closest friend to be released as soon as possible and come to Kazakhstan. Thanks for attention.